Баршаңызға сәлем. Қазір біз пирог пісіретін боламыз. Зебра пирогын өте оңай және жеңіл, тез пісетін пирог. Бұрыннан келе жатқан, оның барлығы білетін болар. Бірақ осы рецептпен бөлісейін дедім сіздермен. Осы рецептпен жасап көріңіздер, дәмді шығады, күшті көтеріледі. 3 жұмыртқамызды жарып, үстіне секерімізді салып, жақсылап араластырамыз. Венчикпен болса венчикпен, миксермен болса миксермен. Мен бірінші венчикпен араластырдым да, артынан миксермен араластырдым. Осылай жақсылап ақ көпіршік болғанға дейін араластырып, одан сүтімізді құямыз. Сүтімізді құйып араластырып аламыз да, біраздан соң жаңа сұйық майымызды құямыз. Сұйық май құйып атқанда менікі көрінбей қалыпты, бірақ та рецептте описанияда жазып кетемін. Барлығын қосасыздар. Майымызды қосып, жақсылап електен өткізілген ұнымызды аздап қосатын боламыз. Бәрін бірденнен қоспаймыз, жаймен аздап қосамыз. Әр жақтың ұны әртүрлі болады. Кейбір ұндар жеңіл, кейбір ұндар ауыр болады. Мысалы, мен 350 десем, сіздерге 400 грамм кетіп қалуы мүмкін. Сол үшін жобамен қосасыздар. Мына тесталарыңыз қаймақ сияқты қою болу керек. Слишком қою емес, слишком сұйық емес, орташа болу керек. Енді разрыхлительмен ванилинімізді қосамыз. Ванилин өз қалауыңыз бойынша күшті ароматный дәм береді пирог. Содан ванилинімізбен разрыхлителіміз қосып, тестаны 2-ге бөліп аламыз. Бір тестасына какаомызды қосып, онымен жақсылап араластырамыз. Әбден араластырып болған соң, табамызға пергаментный бумагамызды төсеп, жан-жағына сары майды жақсаңыз, пирогыңыз алынғанда жаңа жабыспай оңай алынатын болады. Шет-шеті күймей. Содан бірінші ақ тестаны, одан кейін қоңыр тестаны солай чередовать етіп құйып отырамыз. Менің жаңағы формам диаметрі 26 диаметр. Осы рецепт бойынша 26 диаметрмен пісіресіздер. Егер де видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Каналыма тіркеліп кетіңіздер. Әрдайым сіздерге күшті рецепттер салатын боламын. Жасап көріңіздер. Рецептісін описанияға жазып кетемін. Для красоты тек қана мен қазір мынандай шпажкамен былай жасайым үстін. Тек жаңағы өздеріңіз білесіздер, жасайсыз ба, жасамайсыз ба, тек әдемілік үшін. Ал біздерге ас болсын.